Елімізде электр энергиясына тапшылық бола қалса, оның экспортына шектеу қойылады. Бүгін мәжіліс депутаттары электр энергетикасы нысандарының жұмысын бақылауды және қадағалауды ұйымдастыру мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң жобасын бірінші оқылымда мақұлдады. Құжат энергия өндіретін ұйымдардың күзгі қысқы кезеңдегі жұмысын жетілдіруді көздейді. Сондай-ақ нысандардағы энергетикалық жабдықты жаңалауға, ондағы қызмет сапасының деңгейін жақсартуға бағытталған. Жалпы заң жобасы бойынша жұмыс тобының 16 отырысы өтіп, оған 250-ден астам түзету енгізілді. Бұл заң жобасын қабылдай отырып, біз еліміздің дамуына жаңа бір серпін береміз. Өйткені электр энергиясынан тапшылық көрмесек, және ел аумағын толық қамтитын болсақ, мемлекеттің одан әрі дамуына зор мүмкіндік жасайтын боламыз.